Еліміздің қай өңірінде үй арзан, баспана бағасы неге байланысты қымбаттайды, жылжымайтын мүлік қай мезгілде алған тиімді, баспанаға бағыт бағдарламасы әдеттегідей көрермендердің көкейінде жүрген сауалдарға жауап іздейді. Қайырлы күн, құрметті көрермен, баспанаға бағыт бағдарламасы өздеріңізбен апта басында қайта қауышып отыр. Тікелей эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Бүгін еліміздегі баспана нарығына шолу жасаймыз, сондай-ақ коммуналдық төлемдер үшін берілетін тұрғын үй көмегін кімдер алатынын айтамыз. Біз әдеттегіде тікелей эфирдеміз, тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса, 75-76-56 немесе 76-75-76-30 нөміріне хабарласыңыздар. Нұр Сұлтан қаласының коды 71-72. Сонымен қатар 8-747-575-76-30 WhatsApp нөміріне сауалдарыңызды айтып, видео жолдауды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Үй бағасының арзан не қымбат болуы ең алдымен елдің экономикалық жағдайына байланысты. Елімізде ең соңғы рет үй бағасы 2016 жылы сәл төмендеген еді, ал 2017 жылдан бастап тек өсім байқалады. Мәселен, 2019 жылы екінші санаттағы үйлердің бағасы 5,8%, ал бірінші санаттағы үйлердің құны 6,2%-ға өскен. Мамандардың айтуынша, елімізде жыл сайын үй бағасы орта есеппен 6-10% аралығында өсіп отырады. Бұл экономикасы дамып келе жатқан елдердегі қалыпты құбылыс. Үй бағасының өсуіне әлемдік экономикалық жағдайлар, мұнай баррелінің құны, доллар бағамының өзгеруі әртүрлі санкциялар тікелей әсер етеді. Сонымен қатар, отандық жылжымайтын мүлік нарығындағы баға орташа айлық табыстың көбеюіне, құрылыс материалдарының бағасы мен түрлі ипотекалық бағдарламаларға қатысты өзгеріп отырады. Мәселен, өткен жылы 7-20-25 баспана хит және тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі ипотекалық бағдарламалардың арқасында баспанаға деген сұраныс артқан, ал сұраныс артқан сайын баспана бағасы да қымбаттайды. Соңғы жылдардағы үй бағасының қымбаттауына демографиялық өсім мен урбанизацияда тікелей әсер еткен. Соңғы 10 жылда Қазақстанда ауыл халқының үлкен қалаларға қоныс аударуы 58%-ке өскен. Сондықтан Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Қарағанды сынды еліміздің үлкен шаһарларында жылжымайтын мүлік өзге аймақтарға қарағанда сәл қымбатырақ. Ал қазір еліміздің қай өңірінде үй бағасы қымбат, ал қай аймақта арзан баспанаға қол жеткізуге болады? Осы сауал төңірегінде әріптесіміз Айдана Айтбай арнайы зерттеу жүргізген еді. Экранға назар аударайық. Сарапшылардың айтуынша жылжымайтын мүліктің бағасы жыл сайын 5-7%-ке дейін өседі. Ал биыл өткен жылмен салыстырғанда еліміздегі тұрғын үй бағасы 2,5-3,2% аралығында қымбаттаған. Жыл басында жаңа тұрғын үйдің 1 шаршы метрінің сату бағасы орта есеппен 295,180 теңгені құраған. Баспана бағасының қымбаттауы бойынша Талдықорған қаласы көш бастап тұр. Мұнда үйдің шаршы метрі 214.875 теңгеге бағаланып, 4%-ке қымбаттаған. Өскемен қаласында жылжымайтын мүлік құны 3,8%-ке жоғарылап, бір шаршы метрдің бағасы 225.375 теңгеге жеткен. Ал семейліктер пәтерді 190.175 теңгеге сатып алып жатыр. Қаңтар айының қорытындысы бойынша ең қымбат баспана Алматыда тіркелген. Мұнда бір шаршы метрдің құны 420.750 теңгеге тең, яғни үй құны 2,8%-ке өскен. Тағы бір мегаполис Шымкент қаласында да үй қымбаттаған. Оңтүстік өңір тұрғындары үшін орташа баға 249.050 теңге. Ал Қарағанды қаласында тұрғын үйдің орташа бағасы 2,2%-ке өсіп, жылжымайтын мүліктің бір шаршы метрі 231.150 теңгеге шыққан. Бұл тенденциядан еліміздің батысы мен солтүстігі де сырт қалған жоқ. Биыл жаңа баспананың бір шаршы метрі үшін оралдықтар 204.525 теңге, Петропавл халқы 231.175 теңге, Павлодар тұрғындары 195.050 теңге, көкшетаулықтар 217.550 теңге төлейді. Атыраудағы орташа баға 263.375 теңгені құраса, Ақтауда 200.750 теңгеге тең. Қазіргі уақытта еліміздегі ең арзан баспана Қызылордада. Онда шаршы метрдің бағасы 137.175 теңгеден аспайды. Одан кейін 151.100 теңгемен Ақтөбе қаласы тұр. Ал Қостанайда тұрғын үйдің бір шаршы метрі 213.925 теңге.
Биыл баспана бағасы тек Тараз бен Нұрсултан қалаларында арзандаған. Тараздағы баспана құны орта есеппен 171.275 теңгені құраса, елордада былтырмен салыстырғанда үй құны 0,3%-ке төмендеген. Қазір бас қаладағы бір шаршы метр баспана 338.435 теңгеден сатылуда. Егер құрылыс материалдары өз елімізде шықса, тұрғын үй бағасы әлде қайда арзандайтын еді. Өйткені құрылыс материалдарының 36%-ы шетелден, оның ішінде Ресейден әкелінетін шикізаттар. Импортталған материалдардың бағасы жаңа пәтер құнының 70%-ке дейін әсерін тигізеді. Және ол ең алдымен бірінші дәрежелі, яғни құрылыс компаниясынан тікелей сатып алатын үй бағасының қымбаттауына әсер етеді. Зерттеулерге сүйенсек, құрылыс материалдары көктемде құрылыс жұмыстары басталған уақытта қымбаттайды. Құрметті көрермен, тақырыпқа орай баспана бағасына тағы қандай жағдайлар әсер ететінін білу үшін студиямызға арнайы осы саланы зерттеп жүрген маманды шақырып отырмыз. Экономист Ұлан Айхожа біздің ортамызда. Ұлан, қош келдіңіз. Менен бірнеше сауал бар, көрерменнен келіп жатқан сауалдар бар. Жалпы менің ең басты бірінші қойылатын сауалым, биыл үйдің бағасы қалай өседі? Өсе ме, әлде осы баға сақтала ма? Сол туралы экономист ретінде өз пікірінді айтып өтсең. Жалпы үйдің бағасы қазіргі таңда біршама тұрақталды деп айтсақ болады. Себебі негізі 10 жыл бұрын есептейтін болсақ, үйдің бағасы қазіргі таңда 10 жыл бұрын үйдің бағасы, мысалға 10 мың долларға үй сатып алсаңыз, ол 100 мың долларға 10 есеге қымбаттап кетуі мүмкін еді. Бірақ ол қазіргі таңда мына теңгеміздің еркін айналымға шыққаннан бері біз баға біршама тұрақталды. Яғни бұл бағанағы 6-7% көлемінде өсіп отырады. Яғни былтырғы жылмен салыстырғанда қазір үйдің орташа бағасы әр шаршы метріне 30-40 мың теңгеге қымбаттады деген болжам бар. Бірақ 2020 жылы қазір білесіздер, мынау еліміздегі әртүрлі жаңағы сыртқы саяси ахуалдарға байланысты барлық әсер етеді. Мысалы, коронавирустың өзі немесе сырттағы көптеген акция облигацияларының арзандап кетуі, сосын мынау мұнай баррелінің бағасы біршама түсті қазіргі таңда. Соған орай биыл үйдің бағасы біршама тұрақты болады деген болжам бар. Яғни ол әр шаршы метріне орташа есептен алған кезде, яғни 250 мың, 300 мың теңгенің көлемінде. Бұл Нұрсұлтан қаласы бойынша айтып отырсыз ғой? Бұл Нұрсұлтан қаласы бойынша, иә. Бірақ бізде қазіргі таңда ең қымбат, жаңағы өзіңізде де сюжеттерде де айтылып кетті, яғни Алматы қаласында, сосын мынау Нұрсұлтан қаласында және Қарағанды қаласында біршама өсім байқалды. Енді бұл баға қазір біршама тұрақталып, жылдың аяғына дейін осы баға сақталады деген болжам бар. Қай өңірде сұраныс көп? Мысалы, қай өңірден елдер үйді алғысы келеді? Енді әрине Алматы, Нұрсұлтан деп жатамыз, бірақ осының басты факторы неде? Жалпы бұл жердегі басты фактор урбанизация. Яғни бізде қазір қала халқы 58%-ға жетті. Қалаға көптеген жас оқушылардың, студенттердің немесе жақсы отбасын құрап өсіп келе жатқан азаматтардың басты қалаларымызға шоғырлануы бұл осы факторларды көрсетеді. Және қазіргі таңда Қарағанды облысы 8.5%-бен қазір үшінші орынға шықты. Яғни бұл жерде өсім жағынан, сұранысқа өсті. Және бұл жерде енді ірі мегаполистерді айта кетсек болады. Ол Шымкент және де қазіргі таңдағы Ақтөбе. Бұл қазір өсім тұрақты. Бірақ енді қазіргі таңда бізде Маңғыстау, осы батыс өңірлері керісінше азайған. Себебі ол жерде енді қазір білесіздер, Маңғыстау түбегінде мұнайға байланысты. Бірақ біздегі мұнайдың көлемі қысқартылғанына байланысты бұл жерде үйдің сатып алу көлемі қысқарды. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бүгін біз жылжымайтын нарықты, яғни үйдің бағаларын зерттеудеміз. Біздің тікелей эфирде арнайы экономист сарапшы Ұлан Айхожа тұр. Және жарнама алдында айтқанындай, Ұлан мырза, енді жылжымайтын мүлікті қай мезгілде алсақ тиімді болады, қай кезде арзанға түседі, сол туралы да өзіңіздің пікіріңізді айтсаңыз. Енді көптеген сарапшылардың пікірі бойынша бұл қыс мезгілінде, яғни нақтырақ айтатын болсақ, желтоқсан айында алған тиімді екен. Себебі өздеріңіз білесіздер, желтоқсан айында жаңа жылға дайындық басталады, сол себептен көптеген
үйдің бағалары біршама түсетіндігі байқалады. Себебі көптеген азаматтар осы кезде басқа да мерекелерге дайындала бастайды, немесе көптеген басқа да сатып алымдар болады. Дәл осы кезде үй біршама тұрақталып, бағасы төмендейді деген ой бар. Яғни бұл көптеген сарапшылардың болжамы. Енді негізінде бұл жерде идеалды күн деген жоқ жалпы, бірақ қыс мезгілінде баға біршама төмен түседі. Яғни 90 айында сіз үй алуға көптеген мүмкіндігіңіз бар. Себебі көптеген азаматтар осы кездерде жаңағы көп көрсете бастайды, бірақ көптеген азаматтар өзінің үй сатып алу қабілеттілігін осы кезде көрсетсе жақсы бағада алады. Ұлан мырза, менде соңғы бір сұрақ. Осы бір бөлмелі пәтердің өзіндік құнын есептеп бере аласыз ба? Экономист ретінде, яғни бір бөлмелі пәтердің таза шығыны қанша, құрылыс компаниялары қандай процентпен, яғни баға қосады, сол туралы біздің көрермендерге сызып есептеп берсеңіз, мархабат. Жақсы, енді бұл жерде көптеген факторларды ескеру керек. Жалпы енді бір бөлмелі үйді алайық. Бұл енді бізде білесіздер өздеріңіз, екінші, үшінші жаңағы бизнес класстағы үйлер болады. Сол себептен біз қазір бірінші бір бөлмелі үйді екінші санаттағы комфорт класстағы үйді есептеп көрейік. Яғни бұл қазіргі таңда біз 10 миллион теңгенің үйін есептеп көрсек болады. Яғни бұл жерде 10 миллион теңгеге тұратын үй орташа бағасы шаршы метрі бұл жерде 20-30 шаршы метрдің көлемінде болады. Және бұл жерде айта кететін бірінші фактор, кез келген компания, үйді салатын компания бұл жерде өзіндік құнына 30% өзінің пайдасын қосады. Яғни бұл жерде 30%-ға дейін қосады деп есептесек болады. Бұл жерде салған үйге байланысты. Яғни бұл жерде 200 пәтер салатын болса, онда ол төмендейді. Бірақ орташа есеппен 30%-ға дейін бұл пайда деп жазып қойсақ болады. Бұл үй салушылардікі. Енді одан кейінгі келетін болсақ, бұл жерде біз 50-60%-ның көлемінде бұл қазіргі таңда материалдарға кететін шығындарды айтсақ болады. Яғни бұл жерде 50-55% біз жалпы материалдардың шығындарына кетсек болады. Яғни бұл жерде баға, мен тағы да айттым, ол құбылмалы түрде өсіп отырады. Себебі ол баға өзінің салынған жеріне байланысты. Және ол қандай құрылыс материалдарына байланысты. Оған да байланысты. Бұл жерде енді айтып отырмыз ғой, сапалы және сапасыз құрылыс материалдарын пайдалануына байланысты. Енді көптеген қазіргі таңда білеміз, біз Астана қаласында көптеген үйлердің сапасын көтермейді. Яғни бұл жерде құрылыс материалдарына кететін 55% емес, одан да төмен болып есептелінеді. Бірақ енді біз екінші санатта болғандықтан 55% бұл адекватты түрде. 15% қайда кетеді? Бұл жерде енді 15%-ын бізде былай айтсақ болады. Салық, жұмысшылардың айлығы солай ма? Иә, ол жерде енді мынандай нәрсе бар. Девальвация деген нәрсе бар, оның барлығы есептелінеді. Яғни тәуекелдердің барлығын 15%-ға жатқызуға болады. Тәуекелдің барлығын осы жерге қойсақ болады. Енді айтып отырмыз ғой, бұл жерде көптеген факторлар үйдің санатына байланысты. Бизнес комфортта болатын болса, бұл 55% емес, бұл 80%-ға дейін өсіп кетуі мүмкін. Немесе осы 70%-ның төңірегінде болады. Бірақ және де құрылыс компаниясы көптеген үй салатын болса, пәтер салса, пайдасы одан да көбірек шығуы мүмкін. Пайдасы одан да көп шығуы мүмкін, бірақ ол үйдің санына байланысты. Яғни бір құрылыс 2-3 ЖК салатын болса, онда сәйкесінше үйдің бағасы 30% пайда одан да көбейеді. Түсінікті. Ұлан мырза, студиямызға келіп уақыт бөлгені үшін алғыс айтамыз. Бүгін еліміздегі баспана нарығын егжей-тегжейлі талқыладық. Ал енді шетелде қалай екен? Қай елдерде баспана қымбат? Шетелдіктер үй сатып аларда қандай факторларға назар аударады? Әріптестеріміз әлемдегі жылжымайтын мүлік нарығын зерттеген екен. Экранға назар аударайық. Шетелде тұрғын үй бағасы оның орналасқан жеріне, маңайындағы инфрақұрылымға және құрылыс санатына байланысты. Жанында мектеп, балабақша мен ауруханасында әлеуметтік нысандар орналасса, үйдің бағасы да жоғары болады. Бағаға әсер ететін тағы бір фактор сол елдегі жер ресурсының тапшылығы. Мысалы, Гонконгта бір шаршы метр үшін 19 мың долларға дейін төлейсіз. 2019 жылы тұрғын үй қымбат елдердің тізімін дәл осы Гонконг бастаған, ал одан кейін Сингапур мен Швейцария тұр. Бұл екі елде бір шаршы метр үшін 8 мың доллардан көп төлейсіз.
Статистикалық деректерге сүйенсек, баспана бағасы тым жоғары қала Монако екен. Еуропаның ең бай әрі бейқам екендегі пәтердің 1 шаршы метрінің бағасы 53226 долларға дейін жетеді. Есесіне мұнда тұратын азаматтар барлық салықтан босатылған. Ал екінші орында Лондон қаласы. Оңайлатылған салық режимі мен тарихи статусын ескеріп, әлем миллиардерлері жылжымайтын мүлікті тұманда Альбионнан таңдағанды тәуір көреді. Сондықтан мұнда элиталы үйдің 1 шаршы метрі 20505 доллар болса, қарапайым тұрғындар 7500 доллар төлейді. Ал үй маңында метро станциясы болса, онда бағасы да өседі. Тұрғын үй қымбат қалалардың алғашқы ондығына Гонконг, Париж, Сингапур, Женева, Токио, Нью-Йорк, Мәскеу мен Мумбай іліккен. Мегаполистердегі өмір сүру деңгейі жылжымайтын мүлік бағасына да әсер етіп отыр. Шаһар тұрғындары бір бөлмелі шағын пәтерді жалғалу үшін ай сайын шамамен 600 бен 2000 доллар аралығында шығындалады. Жылжымайтын мүлік бағасы арзан мемлекеттердің қатарында Түркия, Таиланд, Испания елдері бар. Түркияда қайталама нарықтағы үйдің 1 шаршы метрі шамамен біздің 300 мың теңгеге тең. Мұнда баспанағына орналасқан жеріне байланысты. Мысалы, тең жағасындағы курорттық аймақтағы үйлер әдетте жоғары бағаланады. Еуропаның кейбір елдерінде қаланың қым-қуыт өмірінен алыста орналасқан, яғни жол бойынан алыс, дәмхана мейрамханалары аз аймақтарда үй бағасы қымбат болса, ақш сынды алып мемлекеттерде қаланың ортасында орналасқан пәтерлердің сату бағасы да жалға беруі де қымбат. Бір қызығы, дамыған елдерде ауқатты адамдар мен жергілікті тұрғындар көбіне қала сыртында тұрғанда тәуір көреді екен де, қалада көбіне сырттан келгендер тұрады екен. Ал бізде керісінше қаланың қақ ортасынан үй алуға тырысамыз. Әрі қарай жалғастырайық. Үйдің бағасы орналасқан аймағы, табиғаты және коммуналдық қызметтердің көрсетілуіне де тікелей байланысты. Бұл жағынан алғанда Алматы қаласындағы баспана бағасы өзге аймақтарға қарағанда 5%-ке жоғары болады. Оңтүстік Астана үйлерінің қымбаттау болуының тағы бір себебі сейсмикалық қауіпсіздікті сақтау мақсатында өте төзімді құрылыс материалдарын пайдаланады. Сонымен қатар ең ірі мегаполис ретінде халық саны көп болғандықтан жер және пәтер тапшылығы да есепке алынады. Өткен жылы үй бағасы бірден қымбаттап кеткен аймақтардың бірі Түркістан қаласы, өйткені Шымкент халық саны 1 миллионнан асатын мегаполис статусын еленіп, Түркістан қаласы облыс орталығына айналды. Сәйкесінше жұмыс орындары да көбейіп, халық орталықтан үйлі болуға асықты. Осындай жеке себептерге байланысты да үй бағасы өзгереді. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Сауалы бар сияқты тыңдап көрейік. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңыз болса. Саламатсыз ба? Мен сізді тыңдап тұрмын, сауалыңыз болса қоя беріңіз. Мен бір өте қажетті қысылып сізге звондап отырғаным. Мен Қарағанды облысында тұрам. Ал қызым сіздердің Астанада бір комнатасы үйін сатып отыр еді. Соған екі комнаттағы оның ақшасы жетіңкіремейді. Енді біз да қарап отырмайын көмек жесем ғой, бірақ мен 70-тен асқан не көмегім дейсің енді, түсінсеңіз. Соған қайда баруға болады, бола ма? Қызыңыздың қолында қанша ақшасы бар, үйді қаншаға саттыңыздар? Үй алуға. Екі комнатаға. Дұрыс, қолыңызда, қызыңыздың қолында қанша ақшасы бар? Ну, где-то 9 миллиондай. 9 миллион болса, менің беретін кеңесім, енді осы уақытқа дейін біз бағдарламаларды айтқанбыз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы 50-50 бағдарламасы арқылы алуға болады. Ал егер де қызыңыз табыс көзін растай алмайтын жағдайда, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде 3 жылдан артық жиналған депозит, яғни біреудің депозитін сатып алу арқылы табыс көзін растамай бірден 5%-бен үй алуға мүмкіндік болады. Сонда сіздің қызыңыз шамамен 17 миллионға енді екі бөлмелі үйді табады деген ойдамын. Менің беретін кеңесім осы, яғни қызыңыз дайын депозит сатып алу керек, немесе тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне алып, табыс көзін растаумен 50-50-мен үй алуға мүмкіндігі бар. Құрметті көрермен, бүгін үй бағасының өсуіне қандай факторлар әсер ететінін айттық. Үй сатып аларда қаперіңізде жүрсін. Сауалдарыңыз болса, әлеуметтік желідегі парақшамызға жазыңыздар. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Біз әдеттегідей халықтан сауал бөлімінде ең жиі қойылатын сұрақтарды талқылаймыз. Инстаграмда, әлеуметтік желісінде, парақшамызда коммуналдық төлемдер бойынша жеңілдіктер бар ма деген сауалдар жиі қойылады. Мәселен, Исламова
дан сұрақ келген. Енем бірінші топ мүгедегі коммуналдық көмек ала ала ма десе, Мунирадан сұрақ келді. 5 баламыз бар, жолдасым екеумізде де жұмыс істейміз. Көп балалы ретінде коммуналдық төлем жеңілдігін алатын санатқа жатамыз ба? Жалпы тұрғын үй көмегін кімдер алады деп сауал жолдаған екен. Бүгін көрермен мен желі қолданушыларының сауалдарына Нұр-Сұлтан қаласы Сарыарқа ауданы бойынша әлеуметтік жәрдемақылар тағайындау бөлімінің басшысы Салтанат Станбаева жауап береді. Назар аударайық. Тұрғын үй жәрдемақысы егер жаңағы отбасының коммуналдық шығындарға шығыны отбасының бір айлық орташа табысының 5%-нан асып кетсе, сол үйдің иесі болып табылатын немесе жалдаушысы болып табылатын кез келген отбасы ала алады. Табыс көлемі онда белгіленген емес, онда мысалы бір адамға 18 квадрат метр тиісті. Мысалы бір айлық табысы дейік 80 мың теңге, оның 5%-ы 4 мың. Ал егер отбасының бір айда төлеген жаңа шығындары 8 мың болса, яғни 4 мыңнан 8 мыңға айырмасы 4 мың болып тұр. Сол 4 мың жаңағы тұрғын үй жәрдемақысы ретінде қайтарылып беріледі отбасына. Тұрғын үй жәрдемақысы 90 сайын тағайындалады. Яғни қазір бүгінгі таңда қазан, қараша, желтоқсан 3 айдағы қандай шығыны болды, сол 3 айдың шығынын осы біз наурыз айында төлеп береміз. Жалпы коммуналдық қызметтерге төленетін төлемдерге берілетін жеңілдікті тұрғын үй көмегі деп атайды. Мемлекет тарапынан көрсетілетін мұндай көмекті отбасындағы жиынтық табыстың көлемі бір күнкөріс деңгейінен төмен әлеуметтік тұрғыдан аз қамтылған отбасылар ала алады. Тұрғын үй көмегі мына қызметтер үшін беріледі. Тұрғын үйді күтіп ұстауға жұмсалатын шығындар, коммуналдық қызметтер және байланыс қызметтері, жеке тұрғын үй қорынан әкімдік жалдаған тұрғын үйді пайдаланған үшін төленетін ақы, электр энергиясының бір фазалық есептеуішінің құны, тақырыпқа орай көрерменімізден келген видео сауалда бар екен, назар аударайық. Зейнеткерлерге коммуналдық төлемдер бойынша жеңілдіктер бар ма? Бар болса, қандай жеңілдіктер қарастырылған? Құрметті көрермен, біздің WhatsApp нөмірімізге де хабарласып, осылай видео сауал жолдауларыңызға болады. Біз әр сауалға құзыретті орган мамандарынан жауап аламыз. Ал енді маман жауабына кезек берейік. Коммуналдық үйдің иесі немесе оның жалдап алушысы зейнеткерде болуы мүмкін, мүгедекте болуы мүмкін, көп балалы отбасы және толық отбасы да болуы мүмкін. Бір үйде екі зейнеткер тұрып жатса, тұратын коммуналдық үйдің шаршы метрі мысалы 50 квадрат метр болса, біз бір адамға 18-ден екі адамға 36 квадрат метрге шыққан шығынын ғана өтеп бере аламыз. 50 мың теңге пенсия алса, соның 5%-ын біз шыққан шығынына қараймыз да, шығын шығыны мысалы жаңа 5%-дан асып кетсе, қанша асып тұр, соны коммуналдық тұрғын үй жәрдемақысы ретінде қайтарып береміз. Бізде желі қолданушысы Айнұр Абайқызы есімді көрерменіміз. Үйде күйеуім ғана жұмыс істейді, айлығы 60 мың, бір баламыз бар, бір бөлмелі үйге коммуналдық қызметке 7 мың теңге төлейміз. Тұрғын үй көмегін қанша теңге көлемінде ала аламыз деп сауал жолдапты. Бұл сауалға жауап беру үшін тұрғын үй көмегі қалай есептелетінін түсіндіріп өткім келеді. Яғни қараңыздар, тұрғын үйді жаңа біз арнайы маманның сауалына жауап беру барысында да көрдік. Егер де сіздің мысалға отағасы әр ай сайын 60 мың теңге айлық алады дедік. Және де ол 3 адам дедік, отбасында. 60-ты біз 3 адамға бөлетін болсақ, әр адамға 20 мың теңгеден шығады. Енді бізде Қазақстан Республикасында минималды күнкөріс деңгейі бар. Яғни минималды күнкөріс деңгейі биылғы жылы 31 183 теңгенің есебімен құрайды. Енді біз бұны арғарай калькуляторға салатын болсақ, жаңа айтып өттім аман, біз 90 сайын береміз. 1.90-да бізде неше ай бар? 3 ай бар, 60-ты біз қайтадан бұл жерде мен 3-ке көбейтем. 60 мыңды 3-ке көбейтетін болсам, менде 180 мың теңге шығады. Яғни отбасының 1.90-дағы табысы 180 мың теңге болып тұр. Енді қараңыздар, бұл 180 мыңды мен 3-ке бөлген кезде
жаңа айттық қой, біз 3 ай сайын есептелінеді. 3-ке бөлген кезде бұл қайтадан нақты сомасы 60 мың теңге шығады. Мысалға бір отбасы бар, бір айда 60 мың алады, келесі айда 62 мың, кейде бір 65 мың алуы мүмкін. Бұндай жағдайда да орташа арифметикалық есебі шығарылады. Мен бұл жерден 60-ты 3-ке көбейтіп, бірден қайтадан 3-ке бөлсем, 60 мың шығады. Енді жаңа қараңыздар. Төлемдер, мына коммуналдық төлемдер әр отбасыда әртүрлі беріледі, яғни аймақтарға байланысты дедік. Нұрсұлтан қаласының деңгейі бұл жерде 8%-бен есептелген. Яғни 180 мыңды 3-ке бөлеміз, және де оны 8%-ға көбейтетін болсақ, бізде калькуляторға салған кезде шығатын сома 4800 теңге. Яғни коммуналдық қызметке жаңағы отбасын айттық, біз 7000 теңге төлейді дедік. 7000-нан 4800-ді алып тастаған жағдайда бізде 2200 деген сан шығады. Неге осы дәл осы 2200 теңгені бұл отбасыға тұрғын үй төлемдері төлеп беруге құқылы. Ал егер де коммуналдық қызмет, мәселен, бұл жерде 10 мың теңге шығатын болса, 10 мыңнан 4800-ді азайтатын болсақ, бізде қайда 5200 деген сан шығады, яғни 5200 теңгеге тең. Сондықтан осы есеп қисаппен тұрғын үй төлемдерін, яғни коммуналдық қызмет төлеген кезде жеңілдіктер алсаңыздар болады. Ал өзге аймақтарда мына жердегі 8% өзге аймақтар үшін 10% болып есептелетінін ескере кеткім келеді. Құрметті көрермендер, тағы бір көрерменімізден келген видео сауал бар екен, экранға назар аударайық. Мен сіздерге қойын деген сұрағым, коммуналдық төлемдерді мұғалімдер жылына неше рет алады, және де қанша айлық есеп көрсеткішпен есептеледі? Бұл сауалға да Нұрсұлтан қаласы Сарыарқа ауданы бойынша әлеуметтік жәрдемақылар тағайындау бөлімінің басшысы Салтанат Станбаева жауап береді. Мысалы, мұғалім өз жұмыс істейді, ол кісінің жолдасы жұмыс істейді. Мүмкін 5-6 баласы бар. Соның кейін жаңағы бір айлық табыс шығарылады есептейді. Мысалы, жолдасы мен өзінің айлық табысын есептейді де бір айда қанша шығын. Мысалы, кірісі қанша? Мүмкін 100 мың болуы мүмкін, 120 мың болуы мүмкін да. Кірістің 5%-нан шығын асып тұрса, біз олардың бәріне береміз. Сол жағдайда ол кісілерді бізге хабарласа береді. Біз оның несіне қарамаймыз, кім мұғалім екен, кім дәрігер екен, кім істейді екен, істемейді жұмыс мысалы. Ал қазір бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Ертең тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі аралық займ мен алдын ала займның ерекшеліктері мен айырмашылықтарын айтып беремін. Сонымен қатар тұрғын үй кезегіне қатысты сұрақтарыңызға жауап береміз. Ендеше ертең дәл осы уақытта баспанаға бағыт бағдарламасын көруді ұмытпаңыздар. Баспанаға бағыт беру бізден, әрекет ету сіздерден. Үйлі болайық, күйлі болайық.